Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ары қарай сіздермен ат-тахият дұғасының нұсқаларымен бөліскім келіп отыр. Ат-тахият дұғалары өте көп деген хадистер келеді. Ішінде сахих хадистер бар, хасан хадистер бар. Имам Бухариде, имам Муслимде түрлі риуаяттар келеді. Жалпы одан алдын айтқым келетін нәрсе, ат-тахият ол сүннет амал, жай ғана сүннет емес, бекітілген сүннет, яғни сунна муаккада. Имам Ахмед, имам Аш-Шафиғи, имам Абу Ханифа, имам Малик, қайсы бір имамды алмасаңыз барлығы бірдестен оның бекітілген сүннет екендігін айтады. Яғни имам Аш-Шафиғи айтады, намаздың қимылына қатысты пайғамбарымыздан саллаллаху алейхи вассаламнан ат-тахияттан асып кететіндей сахих нәрсе келмеген дейді. Яғни көптеген риуаяттар, көптеген иснадпен келген, яғни бекітілген сүннет екенін біз білеміз. Ат-тахият дұғасы негізінде әрбір намазда, қандай намаз болмасын, парыз намаз, қосымша намаз болмасын, әрбір отырыста алғаш оқылатын дұғалардан. Және де біздің күнделікті оқитын ат-тахият дұғамыз ол негізінде имам Бухари және имам Муслим риуаят етеді. Ибн Мас'уд радиаллаху анху айтады, бұл бірінші нұсқа. Ибн Мас'уд радиаллаху анху айтады, Алланың елшісі саллаллаху алейхи уассалам маған Құранды қалай мән беріп, қалай үйреткен болса, маған ат-тахият сөздерін дәл солай үйретті дейді. Және ат-тахият сөздері мынадай дейді. Ат-тахияту лилла вассалават ват-таййибат. Ассаламу алейка юхан набий ва рахматуллахи ва баракатух. Ассаламу алейна ва аля ибадиллахи ас-салихин. Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. Бұл хадисті имам Бухари және имам Муслим өзінің сахихтарында риуаят етеді. Және де екінші нұсқа бұл Алланың елшісі саллаллаху алейхи вассаламның сүйікті және ең жақын сахабаларының бірі Ибн Аббас радиаллаху анхумадан келген риуаят. Ибн Аббас радиаллаху анхума айтады, ат-тахият мынадай: التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. Алғашқы сөздер қосылады, ортасы дәл Ибн Мас'уд радиаллаху анхуның риуаятындай, ал соңында абдуху ва расулу емес, жай ғана Мухаммадар расулулла деп айтылады. Бұл хадисті имам Муслим өзінің сахихында риуаят етеді. Одан кейін үшінші нұсқа бұл Абу Муса ал-Аш'ари радиаллаху анхудан келген риуаят. Абу Муса ал-Аш'ари радиаллаху анху ат-тахият мынадай дейді. التحيات الطيبات الصلوات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Имам Аль-Байхақи рахимахулла айтады, негізінде ат-тахияттың түрлері бізге келген риуаяттар өте көп, бірақ риуаяттың ең сахихы, ең дұрысы, абзалы осы үшеуі дейді. Яғни Ибн Мас'уд, Ибн Аббас және Абу Муса ал-Аш'ари радиаллаху анхум, осы үшеуінен келген хадистерде келген ат-тахият ең сахихы және ең бізге белгілісі, яғни белгілі болғаны дейді. Одан кейін имам Аль-Байхақи және имам Малик өзінің муаттасында Абдурахман ибн Абдул Қари
ибн Абдул Қаридан риуаят етеді. Бұл табиғин мединелік, жаңағыдай иснаттағы мединелік хадисті риуаят етіп жатқан адам айтады, Омар ибн аль-Хаттаб өзінің халиф кезінде минбарда тұрып адамдарға намаздың алдын немесе намаздың уақытысында ат-тахиятты үйрететін дейді. Яғни үйреткен кезінде мынандай сөздерді айтты. Ат-тахияту лилла, аз-закияту лилла, ат-тойибату ас-салавату лилла, ассаламу алейка юхан набию ва рахматуллахи ва баракатух, ассаламу алейна ва аля ибадиллахи ас-салихин, ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулу дейді. Бұл хадисті, сахих хадис, имам аль-Байхақи және имам Малик өзінің Муатта жинағында риуаят етеді. Имам Малик басқа да хадистері бар, бұған қатысты, яғни ат-тахиятқа қатысты. Алланың елшісі саллаллаху алейхи уассалам ат-тахиятты оқығанда алдын бисмилля деп оқитыны жайлы риуаят етеді. Бірақ көптеген ғұлама ғалымдар бисмилля ат-тахияттың алдын айтылмайды деп айтады көбінесе. Және имам Ахмед рахимахулла айтады, бізге ең жақын, ең асах болған, яғни ең сахихы Ибн Масуд радиаллаху анхуның риуаятында келген ат-тахият дейді. Яғни имам Ахмед Ибн Масудтың риуаятын басқа риуаяттарға қарағанда жоғары қойып, жоғары бағалаған. Негізінде қалай болғанда да адам өзінің намазын, өзінің амалдарын көркем, әсем етіп, оны дамытқаны дұрыс. Мысалға, адам өмір бойы бір ғана дұғамен, өмір бойы рүкүғ кезінде немесе сәжде кезінде, қиям және де соңғы отырыста немесе отырыс кезінде бір ғана сөздермен шектелмеген дұрыс. Өйткені Алланың елшісі саллаллаху алейхи вассаламның намазының үлгісіне қарайтын болсақ, хадис жинақтарында мысалға Алланың елшісі саллаллаху алейхи вассаламның қиямда түрлі сүрелерді оқығаны, рүкүғке иілгенде мысалға бірде Субхана Раббил Азим деп айтса, басқа уақытысында Субханакаллахумма Раббана ва бихамдик Аллахумма ғфирли десе, басқа уақыттарында Субхана зил джабарути вал малакути вал кибрияи вал азама десе, басқа кездерінде Суббухун Қуддус Раббул малаикати вар рух, басқа кездерінде түрліше осындай Аллахты ұлықтау сөздерін айтады. Одан кейін сәждеге иіліп бірде Субхана Раббил а'ла десе, бірде Аллахумма инни аъузу биридака мин сахатик ва бимуафатика мин уқубатик ва аъузу бика минк ла ухси танаан алейк анта кама аснайта ала нафсик десе. Және одан кейін ат-тахият кезінде біз жаңағы хадистерді көреміз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сөздерін ауыстырып, кейбір риуаяттарда бірінші бисмилля дейді, одан кейін сөздерін қосады және соңында деген сияқты орындарын ауыстырып түрліше оқыған. Салауаттында мысалға имам Аш-Шафиғи былай оқыған алейхиссалам ең абзалы мынандай салауат дейді. Имам Абу Ханифа жоқ, салауат былай деп мысалға түрліше келеді риуаяттарда. Пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассаламның салауаттан кейін мынандай дұғаны оқыңдар, мына нәрсені сұраңдар дейді. Мысалға имам Ахмедтің мұснадында келеді, Абу Бакр радиаллаху анху айтады, Алланың елшісі саллаллаху алейхи вассалам маған мына дұғаны үйретті дейді. Мысалға اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. Алланың елшісі саллаллаху алейхи вассалам маған осы дұғаны үйретті және мен бұл дұғаны жаттап әрдайым оқып қалдырмағанмын деген сияқты риуаяттар келеді. Айтқым келіп жатқаны, адам яғни намазын түрлендіретін болса, өзінің намазынан ләззат ала бастайды. Және де хадистерге амал ету деген нәрсе одан артық болатын нәрсе жоқ. Өйткені хадиске амал ету деген нәрсе бұл пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассаламның сүннетін ұстану деген нәрсе.
соған байланысты Аллах тағала осы хадистерге және де басқа да хадистерге пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассаламның сүннетінде жүріп сүннетіне амал етуімізді баршамызға нәсіп етсін. Уассалаллаху тағала аля хайри халқихи Мұхаммадин ва аля алихи ва сахби аджмаин. Вальхамдулиллахи раббил аламин.